Жасыл орман ішінде әдемі бір үй бар еді. Сол үйде 7 лақ анасымен бірге еді. Анасы кетер алдында ақылын айтып тұрады. Бөгде есік қақса ашпаңдар. Қауіп барын ұмытпаңдар. 7 лақ, 7 дос. Бірге ойнап, бірге өс. Абай бол, сақ бол деп. Ертегі бізге сыр шертер. 7 лақ, 7 үміт. Жақсылыққа жол сілтер. Дос болсаң, біріксең, жамандық жоламасы ешқашан. Қасқыр келді қуанып, даусын жұмсақ қылып ап. Аш есікті, лақтарым, аналарың келді деп. Лақтар айтты, жоқ, ашпаймыз. Даусың бөтен, қорқамыз. Қасқыр кетіп ашуланып, айлаз деп тоқтамас. 7 лақ, 7 дос. Бірге ойнап, бірге өс. Абай бол, сақ бол деп. Ертегі бізге сыр шертер. 7 лақ, 7 үміт. Жақсылыққа жол сілтер. Дос болсаң, біріксең, жамандық жоламас ешқашан. Ұн сеуіп ақ табанға, даусында өзгертіп алды. Лақтар сені башқанда, қасқыр ішке кіріп барды. Бірақ лақтар қорықпады. Бір-біріне сүйенді. Жасырында тапқыр болды. Ақылменен жеңді енді. Бірлік болса күш болады. Ақыл болса жол табылады. Жамандықты жеңу үшін жақсылыққа сену керек. 7 лақ, 7 дос. Бірге ойнап, бірге өс. Қорықпа, сен жалғыз емессің. Досың бар, мықты көтересің. 7 лақ, 7 арман. Жүрекке сенім салған ән. Ертегі бізге үйретер. Достық ең үлкен қорған. Анасы келіп қуанды. Лақтарын құшақтады. Жақсылық жеңіп әрдайым. Қуанышқа толды бәрі. Бұл ертегі кішілерге үлкен сабақ береді. Абай болу, бірлік құру, бақытқа жол көрсетеді.